психологический дәрілер болды қандай? Чтобы ебать, что за фигня, не ну? Ебать, бәріне селем достар, бүгін видео қош келдер. Сіздерге Рамазан. Бүгін біздер хоррор ойын ойнайтын боламыз. Яғни бұл ойынды қазақшаға аударған кезде есіктің артында кім бар деген мағынаны білдіреді. Так что біздер көп созбай сразу давайте бастап көретін болайық. New Game дегенді басатын боламыз. Көрейік жалпы қандай ойын екен. Сеул 1990 жылы. Так, бізде мінекей ойын басталды. Бастамасы сәл-пәл қорқыныштылау ма? Қалай өзі? Так, бізде графика ультра графикада тұр, самый высокий. Так, кеттік ашып көретін боламыз. В общем, түсінбейміз ол балион біздер ағылшынша. Негіз үйрену керек ағылшынша ше. Достар, міндетті түрде лайктарды басуды ұмытпаңдар, каналға тіркелдер, подписаться кнопкасын басып, өйткені менің каналымда хоррор видеолар өте көп шыға бермейді. Егер де көп шықсын десеңдер, әрине лайкпен қолдап, комментарияға жазып пікірлеріңді, в общем, дерзкий атып қолдап кетсеңдерші. Бля, бір какой-то бір дауыстар шығып жатыр сырттан ше. Жиги мен білем, араларында спортқа, киберспортқа қызығатындар бар екен ше. CS:GO көресіңдер сендер, мысалы Spirit бір бәлесір бәле, там одан кейін футбол, қайрат, анаумен ойнап жатыр. Енді араларында тігетер полион бар ғой. Бір хвет компаниясы сендерге алғашқы депозитке 390 мың теңгеге дейін бонус беруге дайын. Так что комментарияда сілтемесі тұр, соға кіріп регистрация істеп, Рома KZ деген промокодты теріп, бонусты алып кетіңдер. Көреміз. Қаяқтан шығып жатыр дауыс? Қаяқтан шығып жатыр мына дауыс? Бастамасы жаман емес. Артынан біреу шығып қалады сияқты, бірақ давай. Собери лицо деп қоясың ғой, короче. Неяқта не бар ма? Мынау стена ма, әлде кіретін жер ма? Что-то түсінбей тұрмын мен. Мынау есік екен ғой, Васиме, анау есік па деп ойласам? Ой, что там? Екінші күн. Мен что-то түсінбедім. Не болды өзі? Түсінсең бермасын. Так, жалпы бізде хоррор осы қыз туралы ғой, иә? Сонда получается главный герой біз, главный злодей жаңа қыз да получается. Есіктің артында не бар деген ойын. Что там? Не болып отыр? Түсінбедім мен. Не болып отыр өзі? Но аномалия табу ма? Сонда мынау ойын или чё? И чё? Телевизор істемейді. Что там яқта не бар? Тағы да есті тоқтатып тұр бізде. Может, мыналарды ашып көретініміз? Кеттік ал. Тағы да көрейік кіріп, не бар екен. Может, мынау есті ашып көреміз? Ештеңе жоқ. Что там, кім бар? Қорқып қояды өзі, қорқып қояды. Что-то түсінбей жатырмын мен. Дей 3-ке дейін барды, қайттан Дей 1 болып отыр. Что за фигня? Мынау қыздың басын тауып алдық жаңа, дұрыс па? Мен түсініп тұрған жоқ мына ойын что-то. Не отыр өзі? Жоқ. Нормально, дұрыс келе жатыр. Телевизор өзі қосылып отыр енді. Қайтадан есікке барып, міне мына дәрі ғой. Мына дәрі жоқ еді ғой вроде бағана, иә? Или бар ма еді?
Ашып көрейік қайтадан. Не болады екен? Аша алмайын ба еще? Базар жоқ. Уже аша алмайды екенмін. Так, короче, бізде ойын дұрыс кетіп отыр екен. Мен ойладым бастан бастап кеттім деп. D1 дегеннен кейін. Бір бәле деп отырмын. Непонятно, короче. В общем, көреміз қазір не істеу керек екенін. Пока что білмеймін мен не істеу керек. Музыканы, ойын дауысын сәл-пәл шығарамау дейміз, чтобы қорқынышты болу үшін, е? Сәл-пәл. 40-қа хотя бы. Кеттік. Дәрі? Короче, уж таблетка қабылдап отырмын мен. Типа, андай ғой деймін. Психологический дәрілер болды қандай? Чтобы... Ебать, что за фигня, не ну? Саламатсыз ба? Девушка, можно с вами познакомиться? Девушка, вы где? Қарындас? Вроде тұқылыспақ ойнап отқан жоқ сияқты едік қой. Қарындас? Или не ақыр көтті ма? Жоқ. Или холодильниктің ішіне ма? Бәй, что-то мына тығыспақ ұнамай тұр маған. Қайтадан сөйдеш қалды мені? Дәрі ішіп алайын ба, или есік ашайын ба? Давайте есік ашамыз. Не бәле, қаяқтан шығып жатыр мынандай бәлелердің бәрі? Қайтадан дәрі беріп отыр маған. Мен түсінсем бермасын, не отыр өзі? Не болып жатыр? Мына ойынның суетін түсінбей жатырмын мен ше. Қайта. D1, то D2, то D3. Мынау не бәле? Не бар ана жейтін шетін? Полкілерді ашып қарайық. Мынау жанбай маналар. Так, короче, кухняда бізде делать нечего. Получается, да? Кеттік. Қайтадан көрейік. Дәрі ішеміз ба, әлде... Жоқ, дәрі шамайт кеміз. Есті да шамайт кеміз. Тоқта, онда бізді, короче, бір қызық күтіп тұрған сияқты онда. Ебать, нахуй. Ёб твою мать. Пожалуйста, эй. Блядь, не отыр, түсінсем бұйырмасын. Сонда бір комнатада есіп жүре береміз, чё за аномалия, мен түсінбей жатырмын вообще. Кукланың денесін тауып алдым мінекей. Мынау куклаларды құрастыруым керек па или чё? Қараңдар, мынау кукланың басы. Яқта бізде дене жатыр уже. Қараңдар. Так, қалай шығады денектің? Клосс. Так, көрейік, кукланың денесі тұр ма бізде? Мені қараңдар, уже денесі бар. Получается бізге мынаған бас керек, одан кейін кукланың аяғы керек. Көрейік, может куклаларды құрастыруымыз керек шығар бұл бізге. Бағана аяқта куклалардың бастар жатыр еді ғой, айнаның артында. Уже іздер пайда болды. Мынау іздер жоқ еді жаңа. Аяқта бағана терезе сынған болатын. Чё за прикол мынау, Қорқпаймын мен уже, қорқпаймын. Мен үйреніп қалдым уже. Ёп, тігітік не ойын мынау, айтыңдаршы. Не істейді өзі вообще-то? Аяғы тұр ұжынан қарандар. Чё за фигня? Мені полный құрастырды уже. Енді чё?
Есік тоқтатып отыр. Есікті ашсам, қайттан не болып қалады? Уф. Не болды? Жоқ, мынау не болып жатыр өзі? Қаяқта бағанағы қытқылыспа ойнап отқан қыз қаяқта? Есік енді тоқтатпай қалды, таңғарандар. Есік ашылмайды. Мынау істелмейді. Енді қазір примерно терезе сынады, походу, или что? Да? Қазір көреміз. Давай. Сынса енді. Как же ты меня достал уже? Сынасың ба, сынбайсың ба? Сынбайды. Короче, бізге не хабар деп тұр ғой. Ага. Уже бізде яқтан төбеден какой-то бір записка пайда болды. Мынау жоқ еді вроде, иә, бізде. Кеттік, таблетка ішейікші. D2. Кеттік. Ага. Қаяқтан дауыс шықты. Артында біреу тұр ма? Мынаның артында біреу бар сияқты что-то. Артқа қарай кетейінші, может. Так, кетеші, денем түршініп кетті. Мынаның артында біреу бар сияқты, походу. Яққа кіреміз, может. Чисто. Нормально. Наны екеуін ашамаймыз, получается. Так. Мынақа кірмей ақ қояйық, мен кіргім кетіп тұрған жоқ. Может, мынақа? Сөйте шығып қалды ма? Қайттан арқама көріп бізге? Кеттік. Что там, не бар мынаақта? Есік жабылып қалды ма? Базары жоқ. Базар жоқ. Төбеде дым жоқ. Мынаақта не бар? Дым жоқ. Так. Пока что все в норме, да? Кеттік. Үйім есігін тоқтатпай кіріп кеттіңдер ма еще? Ондай да бар ма? Кім кірді екен, көрейік. Чё за прикол, Джиги? Басын таптым ғой мен аның. Өйіп, қаш. Бля, қашып үлгерді ме шеш? Анан басқақты таба өдім ғой жаңағына. Ебать, мынау ой мені псих қылдырады бір күні. Мынау немене бәле? Что за фигня, не болып кетті? Дәрі шалмайым. Мынақа кірсем, қазір шыға алмай қаламын, свет өшіп қалады баяғыдай. Ага. Сен ба? Что там? Әке дәрін. Уже 4-ші күнге кеттік. 4-ші күн бізде жоқ еді вроде ба. Так, бір бәле сынды. Не сынды? Не сыну мүмкін? Не сынды өзі? Или... Ма? Жоқ. Не сынды? Может, дәрі ішем? Так, на ойынды мен түсініп тұрған жоқпын ше, бірақ нормально кетіп жатыр что-то.
Так, телевизор. Походу осы иә бізде қосылған жаңа. Мына чоза қолдар тұр. Еще қозғалып тұр еще. Так, дәріні шаламыз, мына есікті ашаламыз. Получается біздер. Ага. Есікті ашпай тұра тұрайықшы пока что. Мына бір нәрсе болып қалатын шығар может. Или аша саламыз есікті. Или дәрі ішеміз. Қалай ойлайсыңдар? Қазір мен есікті ашсам, по идее бір қол шығатын сияқты менің ойымша ше. Лучше менің ойымша дәрі ішкен дұрыс сияқты. Ладно, есікті ашсайықшы. Не отыр өз? Неге D1 қайта-қайта? А? Неге қайта-қайта D1? Давай, қорқпаймын, смело, давай. Так. Дәрі ішіп алайын ба? Дәрі ішіп алсайын, иә лучше? Ең дұрысы. Дәрі ішіп алғам дұрыс сияқты ма деп қоям. Кеттік. Уже свет моргать етіп отыр. Жи, тағы да қандай хоррор ойындар білесіздер? Давайте комментарий жазыңдар, мен соны ойнайтын боламын келесіде. А пока что мен ойынды түсініп тұрған жоқпын особо. Андай головоломка ма бір басты айналдыратын бір ойын екен да сәл-пәл. Алло, кірсе үйге. Дәрі ма? Жоқ, мынау дәріні неғып бере береді маған? Не істеймін мен дәріні? Или мен дұрыс өте алмай жатырмын ба мына ойынды? Қайта-қайта мына комнатадан шығып жатырық. Вау, новый этап қонау, қыздың шыңғырғаны. Не болып қалды? Біреу зорлап отыр ма? Жоқ. Есті ашамайым. Онда яға кір деп тұр ғой бізге. Білдім ғой мен яға кір көріккен. Так, қайтадан шығамыз, қазір тағанда бір бәле болады, получается да. Дәрі іштім, короче. Надо есті ашсам, қолдар шыға береді қайта-қайта. Жаттап алғансың ғой. Жаттап алғансың ғой. Кеттік. Телевизор. Уже үйреніп қалдым мен. Үйреніп қалдым уже. Дым қорқытатындай жоқ менде уже. Ага. Есік. Что там? Кухнядан біреу шығасындар ма өзі? Ешкім жоқ. Так, получается, онда мен дәрімді ішіп берейін да? Есікті вообще ашпай қойық, желательно ше. Вообще ашпай қойық есікті. Дәріміз ішіп жүре берейікші күніге. Бля, ана ойынды қалай ойнайды? Или либо дәріні іш, либо есікті аш деген сияқты. Мен ойымша сондай бір бәле сияқты мына ойын ше. Сондай бір бәлесі бар ау. Кім түсінді өзін ойынды айтыңдаршы? Есікті оталып отыр енді қарандар. Есікті ашсам, допустим. Қайтадан қол шығады қарандар. Мен вообще түсініп атқан жоқпын мен ойынды. Шын аттури айтайын. Короче, жиги. Давайте осы жерден бұл ойынды бітіре салайық. Сендер лучше комментарий жазыңдар. Не істеу керек екен дальше. И мен сол кезде, может, түсінермін. Сендер конкретно комментарий жазыңдар. Комментарийда сүйісіп сүйсін, там үйісіп сүйсін. И мен келесі бөлімде сүйісіп сүйсін боламын. Либо сендер түсінбесіңдер, лучше басқа ойын ойнаңдар деп айтсаңдар. Есік қағып жатыр мінекей. Давайте соңғы рет аша салатын боламыз, есікті не болады екен.
мына ойыннан уже бар ғой, мен қорқпаймын уже. Смысл көріп тұрған жоқпын дальше ойнауға. Уже қияли ойын ба, бір головоломка ма, бір какой-то бір сонда бір бәле ойын, в общем, особо дұрыс түсінбедім. Корейстер бір ойын жасай алмайды екен. Ағылшындардың ойындарын ойнай берек, хоррор. В общем, жеке видео аяқталды. Сіздермен бірге болған мен Рамазан. Лайктарды басуды ұмытпаңдар, каналға тіркелдер, подписаться кнопкасын басып, келесі көріскенше. Давайте.